Аты жаман вирустың таралуы бойынша Қызылаймаққа енген Ақтөбе облысында да құрбан айт онлайн форматта өтеді. Құрбандық шалу рәсімі жабық режимде тек тапсырыс беру мен жеткізу қызметімен ғана шектеледі. Жергілікті мал базарында қандай бағалар белгіленгенін аймақтағы меншікті тілшіміз айтып берсін. Құрбан айт ораза айттан соң 70 күннен кейін басталып, 3 күнге созылады. Осы тұста орталық мешітте ірі тауар өндірушілердің қолдауымен қайырымдылық акциясы өткізілді. 100 ақтөбелік отбасы мерекеге орай азық-түлік жиынтығын алды. Ертең, таңертең барлық мешіттерде мерекелік намаз оқылады. Намаздан кейін бірден құрбандық шалу рәсімі басталады. Ертең құрбан айт болғандықтан ертеңде бізде етке мұқтаж, аз қамтылған отбасыларға құрбан еті таратылатын болады. Ол әрине биыл жаңа онлайн құрбан шалуға байланысты арнайы бекітілген орында 41-ші разъездегі Айбек ет комбинатының жанында арнайы 8 машина бөлінген әкімшілік тарапынан. Солар арқылы мекенжайларға жеткізіп беретін боламыз. Шаһардағы ірі мал базарында сауда қызу жүріп жатыр. Мұнан қой, сиыр және жылқы сатып алуға болады. Бүгінде қой етіне бағаның күрт өсуі байқалуда. Саудагерлер мұны шопан ата төлі санының азаюымен және жем шөптің қымбаттауымен байланыстырады. Жергілікті фермерлер қой мен ешкінің орнына ірі қара өсіруді жөн көреді екен. Дәуренбек Күзбақов 2-ші жыл мал базарында сауда жасап келеді. Оның тауары Байғанин ауданының шаруашылықтарынан жеткізілген. Бір басының бағасы 50-ден 65 мыңға дейін. Бүгінде ол сатып алушылар үшін 10-12 мың теңгеге дейін жеңілдік жасайды. 3 күндік жеңілдікпен жүздеген қойы тез арада өтіп кеткен. Өткен жылмен салыстырғанда ондай қатты өскен жоқ. Мал көп, бағалар ондай қол жетімді. Бір қой қанша алуға болады? Бір қойды, жақсы қойды, құрбан айтқа жарайтын қойды 45 мың мен 65 мыңның ортасында алуға болады. Алып жатыр ма? Алып та жатыр, иә. Бүгін қаншасын саттыңыз? Аллаға шүкір, көп те аз да сатқан жоқ, қайда берған саттым. Негізгі талап бойынша құрбандыққа шалынған жануар ақсақ, ауру болмауы, бір сөзбен айтқанда кемшіліксіз болуы қажет. Дәл осы күні сиыр, жылқы немесе түйені де құрбандыққа шалуға болады. Ірі қара малдың бағасы бір бас үшін 300 мың теңгеден басталып отыр. Шамалы қымбаттау. Қымбаттау. Енді сатқан адамда еңбегі бар ғой. Қазіргі жағдайда мына қуаңшылық, жан жақта мал қырылып, мал азайып жатыр. Сондықтан әркім өз еркі ғой енді шамалы қымбаттатып сатуы. 20-22 шілде аралығында мал базары жабылады. Құрбандыққа шалынатын мал жабық режимде тапсырыс берушінің тілегімен бауыздалып, мұқтаж жандарға таратылады. Арнайы цехтардың барлық қызметкері термометриядан өтуі керек. Барлығында ПЦР-тест пен вакцинация паспорты болуы шарт. Айдана Мәуленқызы, Мирман Нұрманұлы, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден.